Сәлеметсіздер ме, бүгінгі сабаққа қатысушылар. Бүгінгі сабағымыз салыстырмалық теориясының элементтерін қайталау сабағына арнаймыз. Яғни негізгі мақсатымыз осы салыстырмалық теориясы бойынша теорияны практикада есеп шығаруға қалай болады екен, осыны қарастырып көретін боламыз. Сабағымыздың жоспарында бірінші Эйнштейннің постулаттарын қайталаймыз. Материалдық нүктенің релятивтік динамикасының негізгі заңының жазылуын қарастыратын боламыз. Содан кейін масса мен энергия арасындағы байланысты қарастыра отырып, есеп шығаруда қалай пайдаланады екенбіз, осыны қарайтын боламыз. Бірінші Эйнштейн туралы мағлұматты, ақпаратты қайталай кететін болсақ, бәрімізге белгілі, 1879 жылы өмірге келген, 1909 жылы Политехникалық институтты бітірді, 1902 жылы ең алғашқы рет жұмысқа қабылданып, өзінің зерттеу жұмыстарымен айланысқан болатын. Ал 1905 жылдан бастап салыстырмалылық теориясы ең бірінші практикаға енгізіліп, жарыққа енгізілген болатын. Фотоэффекті теориясы 1921 жылы дүниеге келген. Ең бірінші айта кететін нәрсе Эйнштейннің салыстырмалылық теориясының постулаттары. Бұл екі принципті қарастырады. Біріншісі салыстырмалылық принципі, яғни қарап отырғандарымызда барлық инерциялық сана жүйелерінде тең құқылы өтеді. Екінші принципі жарық жылдамдығының тұрақтылық принципі деп аталды. Яғни жарықты көзінің не болмаса жарықты тіркеушілердің қозғалысына не болмаса қозғалысына қарамастан барлық инерциялық сана жүйелерінде жарықтың жылдамдығысы біз үшін тұрақты болып қала береді. Эйнштейннің салыстырмалық теориясының шығаратын негізгі қорытындылар мыналар болып саналады. Ол бірінші ұзындықтың қысқаруы, уақыттың баяулауы, жарық жылдамдығынан артық жылдамдықтың болмауы және массаның ұлғаюы болып табылады. Осыған сәйкесінше негізгі формулаларды еске түсіретін болса, бұл уақыттың баяулауы, ұзындықтың қысқаруы, массаның өзгерісі және импульстың формуласы біз үшін қажет болады. Қарап отырғандарыңыздай, уақыттың баяулауы дейді, яғни мұндағы шамаларға мән беру керек. Т тең болады т өлшеуші түбір астында 1 минус в квадрат бөлінген с квадраты. Келесі ұзындықтың қысқаруына келетін болсақ, л тең болады л өлшеуші түбір астында 1 минус в квадрат бөлінген с квадраты. Массаның өзгерісі м тең болады м нөлінші бөлінген түбір астында 1 минус в квадрат бөлінген с квадраты. Және сәйкесінше импульс масса менен жылдамдықтың көбейтінісі болғандықтан салыстырмалық теориясында жазылуы п тең болады л нөл с квадраты түбір астында 1 минус в квадрат с квадраты болады. Ерекше мән беретін жағдай бұл жердегі т нөлінші в нөлінші л нөлінші және м нөлінші деп отырғаным тыныштықтағы біздің шамалар болып саналады, яғни уақыттың, жылдамдықтың және массаның тыныштықтағы мәндерін алатын боламыз. Келесі Эйнштейн теориясының негізгі салдарларына қарайтын болсаңыздар, бұл энергия үшін біз білеміз, е тең болады м с квадраты. Мұндағы м деп отырған дененің массасы болса, с деп отырғанымыз жарық жылдамдығының квадраты болады. Ал тыныштықтағы энергиясын табатын болсақ, е нөлінші тең болады м нөлінші көбейтілген с квадратына тең. Және бізге пайдаланып келген энергияның есептеу формуласы да мынандай көрініске ие болады. Дельта м с квадратына тең болады. Егер кинетикалық энергияның мәнін есептегіміз келетін болса, онда е кинетикалық тең болады. Толық энергиядан алып тастаймыз, тыныштықтағы энергиясының мәнін алып тастаймыз. Немесе м минус м нөлден с квадратына көбейте отырып, біз энергияны есептейтін боламыз. Сәйкесінше энергияның есептеу формуласы мынандай көрініске ие болады. М нөлінші с квадратын бөлеміз, түбір астында 1 минус в квадрат с квадратына бөлеміз. Енді осы қайталаған негізгі формулаларды есеп шығаруда қалай пайдалануға болады, сол үшін мынандай мысалдарды қарастырып өтейік. Электрон дейді 0.08 с жылдамдықпен қозғалатын болса, оның кинетикалық энергиясын табамыз. Ең бірінші электронның толық энергиясын тауып аламыз. Яғни е тең болады е нөліншіге қосамыз е кинетикалық. Мұндағы е нөлінші деп отырғаным электронның тыныштықтағы энергиясын есептейтұғын болса, бұл тең болады е нөлінші тең м нөл с квадратына. Біз білеміз, электронның тыныштықтағы массасы 9.1 көбейтілген 10 минус 31 дәрежесі килограммды көбейтеміз, 3 көбейтілген 18 дәрежесінің квадратына көбейте отырып, нақты мәні 8.19 көбейтілген 10 минус 14 дәрежесі джоуль энергияны есептейміз.
Келесі электрон толық энергиясын есептейтін болсақ, E тең болады m сының квадраты. Бұл жердегі масса бізде мынадай көрініс бойынша табылады. M тең болады m нөлінші түбір астында 1 минус v квадрат бөлінген сының квадратына. Осыдан барып қозғалыстағы электронның массасы есептейтін болса, EK тең болады E алынған E нөлінішінің мәнінен алып тастайтын болса, 5.149 көбейтілген 10^-14 дәрежесі джоуль бізде энергияның мәні шығатын болады. Ал E-нің өзін табатын болсақ, m нөлінішісі квадраттың орнына апарып біз мәндерін қоямыз, және түбір астында 1 минус v квадрат бөлінген сының квадратының мәндерін қоятын болсақ, нақты жауабы 13.7 көбейтілген 10^-14 дәрежесі джоуль мәнді есепке аламыз. Келесі есеп шығару барысындағы мынандай бір есепке мән берейік. Бақылаушыға қатысты дене өлшемі 3 есе кемі үшін оның жылдамдығы қандай болуы керек? Бұған дейінгі аталған бақылаушыға қатысты дене тыныштықта болған жағдайын қарастырамыз. Бақылаушыға қатысты дененің өлшемін мынадай формула бойынша табамыз. L тең болады L нөлінші түбір астында 1 минус V квадрат бөлінген сының квадраты. Бұндағы L нөлінші деп отырған тыныштықтағы дененің ұзындығы, немесе өлшемі деп айтуға болады. Математикалық жолменен есептеуді ары қарай жалғастыра отырып, түбірден құтылу үшін теңдіктің екі жағында квадраттаймыз. Сонда L квадратымыз бізде тең болады L нөлінші түбір астында 1 минус V квадрат сының квадраты түбір астында тұр, бұны квадратқа шығаратын болсақ, L квадратымыз тең болады L нөлдің квадраты 1 минус V квадрат бөлінген сының квадратына. Осыдан бұны есептеп табатын болсақ, мынадай формуланы қорытып шығарамыз. С тең болады түбір астында 1 минус L бөлінген L нөлдің квадраты. Осыдан орнына қоятын болсақ, сының орнына 3 көбейтілген 10^8 дәрежесін қоямыз. Алынған түбір астында 1 минус 3^1 квадраты, бұл тең болады 2.18 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр секунд нақты жауабына келетін болады. Екі зымыран дейді бір біріне қарама-қарсы тыныштықта тұрған бақылаушыға қатысты 0.175 с жылдамдықпен қозғалады. Зымырандардың жақындау жылдамдығын анықтаңыздар. Яғни реалитивистік біздегі жылдамдықтарды қосу заңдылығына немесе формуласына сүйенетін болса, V тең болады V бірінші қосылған V екінші. Осының мәні 1 қосылған бөлшек сызығының үстінде тұр. V 1 көбейтілген V 2-нің мәні біз жарық жылдамдығының квадратының мәніне бөліп тастайтын нақты формула бар болатын. Осының орнына мәндерін қоя отырып, яғни V 1-дің мәні бізде бірдей жылдамдық болғандықтан 0.175 сының мәндерін қоя отырып, біз 25-тен 24 с деп аталынған немесе бөлшекті шығарып аламыз. Орнына, сының орнына 3 көбейтілген 10^8 дәрежесін қоятын болсақ, 2.188 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр секунд жауабы шығатын болады. Келесі есеп. Тыныштықтағы ұзындығы 100 метр болатын 0.18 с жылдамдықпен қозғалған ғарыш кемесінің ұзындығын есептеп көрейік. Дайын бастапқыдағы қайталаған формуланың орнына барып қоятын болсақ, яғни L тең болады L нөлінші түбір астында 1 минус V квадрат бөлінген сының квадратының орнына қоятын болсақ, нақты мәні бізде 0.16 L нөлінішінің мәнін шығарып алатын боламыз. Яғни қарап отырғандарымызда бұл жерде бізге көмекке келді L тең болады L нөлінші түбір астында 1 минус V квадрат сының квадраты. Жерден 0.7 с жылдамдықпен алыстаған ғарыш кемесіне дейін ғарыш кеме бағытымен ракета ұшты. Ракетаның жерге қатысты жылдамдығы 0.96 с болатын болса, ракетаның жерге қатысты жылдамдығын анықтап көрейік. Бұнда V1 деп отырған ракетаның ғарыш кемеге қатысты жылдамдығы, V2 деп отырған ракетаның жерге қатысты жылдамдығы болады. Және V-ымыз бізде айқындалған 0.10 с-ға тең, ал V-ге деп отырғаным 0.196 с-ға тең болады. Бастапқыдағы айтылған жылдамдықтарды қосудың релятивистік заңдылығын пайдалана отырып, V-ні табамыз. Яғни V-ге тең болады V-ге, V-біріншінің мәнін қосамыз, оның мәнін бөлеміз 1 қосылған V-менен V-ні көбейтіндісі бөлінген сының квадратының нәтижесінде. Орындарда кәдімгі математикалық түрлендірулер жасай келе отырып, нақтылау орнына қоятын болсақ, бізде 0.18 с деп отырған мәнді алатын боламыз. Яғни жылдамдықтың мәні есептеу қажет болатын болса, сының орнына біз 3 көбейтілген 10^8 дәрежесін қою арқылы математикалық есептеулерді ары қаратай толығымен шығаруға болады. Келесі бізде қайталау сабағымыздағы есептің бөлімі, бұл ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін есептерді қамтып көрейік. Бірінші есебіміздің мазмұны мынандай.
қандай жылдамдық кезінде қозғалыстағы дене өлшемінің қысқаруы 10% пайызды құрайды. Есепті мазмұнына сүйене отырып берілген жазып көретін болса, яғни L нөлінен алып тастаймыз L-ді, оны L нөлінің мәніне бөлетін болсақ, бұл бізде 0.1-ді құрайды, немесе 10% құрайды. Екіншіден, сынның мәні бізде белгілі, 3 көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд. Енді қозғалыстағы жылдамдығын табатын болсақ, бізде L тең болады, L нөлінші 1 минус V квадрат бөлінген С квадратты табамыз. Орнына апарып, орнына қойып, түбірлерді жақшаны квадратта өтіріп, екі жағын ашып, және математикалық түрлерді өлдер жасау арқылы, V тең болады С түбір астында 0.19 деген нақты мәнді шығарып аламыз. Орнына қойып түбірден шығаратын болса, 0.44 деген С жауабы болады. Енді орнына қоятын болса, 132.000 километр бөлінген секунд деген жауапты аласыздар. Нөмір екінші есепке қарайтын болсаңыздар, жермен салыстырғанда В тең болады 0.18 С жылдамдықпен қозғалған ғарыш кемесінде 21 жыл өтсе, жерде қандай уақыт өткен дейді. Берілген дегенімізде В нөлінші тең болады 21 жылға. Жылдамдығымыз 0.18 сағат тең, бізге Т уақыты табу керек. Бастапқыда қайталаған Т тең болады Т нөлінші, түбір астында 1 минус В квадрат бөлінген С квадраттың мәнін қоя отырып, яғни мұндағы Т-ның орнына 21 жылды қоямыз, оны 0.16-ға бөлетін болсаңыздар, 35 жыл деген жауап шығатын болады. Келесі ұлттық бірыңғай тесттің ішінде келетін үшінші есебіміздің мазмұны мынандай болады. Массасы M дене, қандай да бір V денеге қатысты 0.12 С, ал қозғалмайтын А денеге қатысты 0.18 С жылдамдықпен қозғалады. А денеге қатысты V дене қандай жылдамдықта болады? Яғни есептің мазмұндағы берілгендегідей, V тең болады 0.18 С-ға тең. V-ның мәнін бізге есептеу керек. Бастапқыдағы формула V тең болады V, біріншіге қосамыз V-ны, және бір қосылған V-ны бөлеміз V квадрат бөлінген С квадраттың орнына қоя отырып, нақты жауабы көріп тұрғандағыны 14300 километр бөлінген секунд мәнін алатын боласыздар. Келесі төртінші есепке қарайтын болсаңыздар, дененің өлшемі 5 есе кемуі үшін денені қандай жылдамдықпен қозғалту керек? Қараймыз, L тең болады, L 0-ді 5-ке бөлетін бөлсек, бұл 5 есе кемігендігін білдіреді. С-ның мәні 3 көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд, осыдан жылдамдықты табатын болса, өлшемдер L тең болады, L 0-ші 1 минус V квадрат бөлінген С квадрат дегенді пайдалана отырып, орнына қоятын болсаңыздар, 5-тен 1 деген сандаласыздар. Өрнекті арқарадай түрлендіре келе отырып, біз нақты жауабы берілген, V тең болады 293.940 километр бөлінген секундтық деген мәнді аласыздар. Келесі ұлттық бірыңғай тесттің ішінде келіп жүрген, жиі кездесіп жүрген осы бір есепке тоқталатын болса, тыныштықта тұрған бақылаушыға қатысты екі дене қарама-қарсы бағытта дейді. V тең болады 0.18 С және 0.15 С жылдамдықпен түзусіздік бойымен қозғалады. Осы денелердің бір-бірінен алыстауының релятивистік және классикалық формуласын анықтаңыздар. Бізде берілген V1 менен V2-нің мәндері тең болады, ол 0.18 С-ның мәніне тең болады. Жарық жылдамдығының вакуумдегі мәні белгілі 3 көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд болатын болса, классикалық және релятивистік механикадағы жылдамдықтар V1-ді табуға керек болады. Орнына қойып есептеп табамыз, яғни V классикалық тұрғыда алғанда ол бір жағын бақылауға қатысты дене қарама-қарсы жаққа қозғалатын болса, онда олар қосылып кетеді. V1 мені V2-нің мәнін табамыз, ол 1.13 С-ның мәнін береді. Ар релятивистік жылдамдықтарды қосудың заңдылығына сүйене отырып табатын болса, жылдамдықтың мәні V-дан алып тастаймыз V2-нің мәнін, және олардың бірден алып тастаймыз олардың көбейтінісі және бөлінген С-ның квадратын мәніне бөліп тастайтын болсаңыздар, 278.600 километр бөлінген секунд деген мәнді алатын боламыз. Келесі есеп, алтыншы есепке қарайық. Өлшем 0.18 С жылдамдықпен қозғалады. Тыныштықтағы массасының қозғалыстағы массасына неше артық, нешесі артық екендігін табыңдар, немесе олардың қатынасын табыңдар деп келуі мүмкін.
Есептің мазмұнында берілгендегі біздегі жылдамдықтың мәні 0.18 сағат екен. Ал С деп отырғанымыз 3 көбейтілген 18 дәрежесі метр бөлігі секундқа тең болады. М-нің М нөлге қатынасын есептеп табатын болса, бастапқыдағы қайталаған формуланы пайдаланамыз. Яғни М тең болады М нөлінші түбір астында 1 бөлінген 1 минус 1 квадрат бөлінген С-нің квадратын орнына қоя отырып табатын болсаңыздар, 1.67 деген мәнді алатын боламыз. Келесі 7-ші есепке тоқталайық. Массасы берілген. Дене дейді, 2 көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Релятивистік массасы неге тең болады? Яғни тыныштық массасы бізде берілген, М нөлінші тең болады, 10 көбейтілген 15 дәрежесі килограммға тең. Жылдамдығы нақтыланған 2 көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд, ал вакуумдегі жар жылдамдығының мәні белгілі, 3 көбейтілген 18 дәрежесі метр бөлінген секундқа тең болады, массаны табамыз. Яғни масса бізде дайын формула бар. М тең болады М нөлінші 1 минус В квадрат бөлінген С квадраттың орнына қоямыз. Сонда нақты мәні 134 килограмм деген мәнді алатын боламыз. Тонна деген мәнді аламыз. Өйткені килограммды тоннаға бұл жерде айналдырып жіберуге де болады. Келесі 8-ші есепке қарайық. Қозғалыстағы электрон массасы тыныштықтағы массасынан 5 есе артық. Электронның кинетикалық энергиясы мен импульсін есептеңіздер. Енді тыныштықтағы бізде электронның массасы белгілі 9.1 көбейтілген 10^-31 дәрежесі килограммға тең. Ал 5 есе артық боласын болса М тең болады 5М нөлінші деп жазамыз. С-ның мәні белгілі. Кинетикалық энергиясын табамыз. ЭК бізде сұрақ болады. Және П импульсі сұрақ болады. Е кинетикалық энергиясын табу үшін Е алынған Е нөлінші-ден алып тастаймыз. Екі энергияның айырымын ала отырып 4m нөлінші сының квадраты деген формуланы қортып шығарамыз. Осыдан ЕК-ны орнына қойып есептегенде 3.128 көбейтілген 10^-23 дәрежесі джоуль деген мәнді аламыз. Енді импульс деген бізде белгілі масса менен жылдамдықтың көбейтіндісіне тең болған. Сондықтан орнына апарып қоятын болсаңыздар, П тең болады бізде 1.134 көбейтілген 10^-21 дәрежесі ньютон көбейтілген секунд немесе килограмм көбейтілген метр секундпен де нақтылап жазуға болады. 9-ші есепке келетін болсақ, қозғалыстағы дене массасы 5 килограмм болу үшін массасы 3 килограмм дене қандай жылдамдықпен қозғалуы тиіс? Қозғалыстағы дене массасы бізде берілген 5 килограмм, М деп белгілеймін. Ал тыныштықтағы массасы 3 килограмм болатын болса, М нөлінші 3 килограмм деп жазам. С-ның мәні белгілі, жылдамдықты табыңдар дейді. Тағы да бізге көмекке келеді, М тең болады, М нөлінші 1-В квадрат бөлінген С квадрат түбір астындағы формуласын пайдалана отырып, осыдан квадратқа шығара отырып, нақты мәнін есептеп табуға болады. Келесі 10-ші есепке келетін болсақ, О тең болады 0.18 жылдамдықпен қозғалған электронның импульсін табыңдар дейді. Жылдамдықтың мәні берілген, О тең болады 0.18 электронның тыныштықтағы массасы 9.1 көбейтілген 10^-31 дәрежесі килограммға тең. Жарықтың вакуумдегі жылдамдығы 3 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр секунд болатын болса, импульсті есептейтін формула бар. Ал импульстің формуласы П тең болады масса менен жылдамдықтың көбейтіндісі. Біз салыстырмалық теориясын қарастырып отырғандықтан, В-ның мәніне орнына қойғанда бізде өрнегіміз былайша болып өзгереді. М нөлінші көбейтілген В түбір астында 1-В квадрат бөлінген С-ның квадраты. П-ның орнына барып мәндерін қоямыз. С-ның орнына мәндерін қойған кезде 3 көбейтілген 164 көбейтілген 10^-22 дәрежесі ньютон көбейтілген секунд. Немесе қазіргі кезде екі жауапты тесттердің жауабы шығып жатқандықтан ол килограмм бөлінген метр секундпен де берілуі мүмкін. 11-ші есепке келетін болсақ, тыныштықтағы массасы 48 килограмм дене, жылдамдығы 2.4 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Қозғалыстағы дененің массасын тап. Тыныштықтағы массаны белгілейміз. М нөлінші тең болады 48 килограмм. Жылдамдығы тең болады 2.4 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр секундқа тең. Ал жарық жылдамдығы 3 көбейтілген 10^8 дәрежесі метр бөлінген секундқа тең. Массаны есептейміз. М тең болады М нөлінші бөлінген түбір астында 1-В квадрат бөлінген С квадраттың орнына қойып есептегенде біз массаны табамыз 80 килограмм. Яғни қозғалыстағы массасы бізде 80 килограмм. Тыныштықтағы массасы 48 килограмм болатын болса,
қозғалыстағы массасы 80 килограммға өзгермеуін байқайсыздар. 12-ші есеп, массасы 48 килограмм дейді. В этом было 2,4 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Дененің тығыздығы қандай? Яғни бұл жерде бізге көмекке келеді тығыздық дегеніміз массаның көлемге қатынасы. Бастапқыдағы берілген жазатын болсақ, P4-ші бізде 48 килограмм, жылдамдықтың мәні берілген 2,4 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секундқа тең. Вакуумдегі жарық жылдамдығының мәні 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секундқа тең. Роның орнына апарып қоятын болсақ, формула бойынша ро дегеніміз тығыздық массаның көлемге қатынасы болады. Орнына апарып осыдан массаны табатын болса, және табылған мәндерді бірінің орнына формулаларды қоя отырып түрлендіріп жасайтын болсаңыздар, тығыздықтың мәні 2780 килограмм бөлінген метр куб болады. Яғни бүгінгі сабақта біз ұлттық бірыңғай тестте келетін салыстырмалық теориясының элементтеріне келетін қарапайым есептерді қарастырдық. Мен сіздерге тыңдаушыларға сәттілік тілеймін. Ұлттық бірыңғай тестте есепті жақсы шығарып, жақсы нәтижеге жетулеріңізге тілектеспін.